Шигарадан есірткі алып өтпек болған азамат ұсталды. Солтүстік өңірлік шигара басқармасының мамандары күдік тудырған BMW машинасын тоқтатқан. Тексеріс барысында көліктен 3 келіге жуық героин табылды. Ол 7 пластикалық құтыға бөлініп, жанармай бағына жасырылыпты. Ал оның иесі 61 жастағы ресей азаматы болып шықты. Ол есірткіні Семей қаласынан Ресейдің Рубцовск қаласына жеткізбек болған. Қазір осы оқиғаға байланысты тергеу амалдары жүргізілуде. Автор регионального управления Солтүстік. Солтүстік өңірлік шекара басқармасына қарасты ауыл шекаралық бақылау бөлімшесі қызметкерлері шекарадан есірткі өткізбек болған ресей азаматын ұстады. Кәсіби тұрғыда пысықталған іс-қимылдың және ДЭ есімді иттің көмегімен 2 келі 800 грамм героин анықталды.